Тасымалдау 6-6 Браво. Есепті растау кодтары. Сені компьютерде көріп тұрмын, бірақ кестеде жоқсың. Ұшып келу мақсатың. Қабылда. Қару мен оқтары. Қабылдау. Айтатындарың басқару, бірақ өздерің хаос жасап тұрсыңдар. Бұл оның әдісі, солай ма? Біз қандай командамыз? Жо, жо, жо. Біз хаос тудыратын химиялық қоспамыз. Біз сағаты бар бомбамыз. Доктор Беннер, сіз бұл іске араласпаңыз. Неге осы адамдар жұбын жібере алмайды екен? Неге екенін өзің де білесің, қолыңды тарт. Мен тек сенің доғарғаныңды қалаймын. Иә, бронды сауыт киген жігіт. Онсыз сен кім едің? Данышпан, миллиардер, плейбой, филантроп. Мен олардың бірде жоқ адамдарды білемін, олар сенен жақсы. Мен жазбаны көрдім. Өзің үшін күресетін жалғыз адам ол тек сен. Сен құрбандыққа баратын адам емессің. Тікенекке өзің жатып басқаларды үстіңнен өткізетін. Мен оны кесетін адаммын. Тас жаратын тіл. Сен басқаларға зияныңды тигізбейтін шығарсың, бірақ батыр болып көрінуіңді доғар. Батыр, сен сияқты ма? Сен зертханалық тәжірибесің, Роджерс. Сенің барлық бірегейлігің тексерістерден өткен. Костюміңді ки, бір екі айналым көрейік. Сендер сондай ұсақ түйекшіл және аяныштысыңдар. Иә, бұл команда. Агент Романов, доктор Беннерді өзінің... Қайда? Бөлмемде жалға берді. Темір тор жағдайға байланысты... Егер ойың мені өлтіру болса, ол қолынан келмейді. Мен білемін, мен тырыстым. Өзімді жаман сезіндім. Мен бәрінен шаршап біттім. Менің аузыма оқ тигенде екінші бейнем оны түкіріп тастады. Сондықтан да ары қарай жалғастырдым. Басқа адамдарға көмектесе бастадым, жетістікке жеттім. Және сіз мені осы шоуға апармас бұрын мен ешкімге де зиянымды тигізбедім. Менің құпиямды білгіңіз келе ме, агент Романов? Мен қалай ғана тыныш жүрмін. Доктор Беннер, скипетрді тастаңыз. Бұл не? Кешіріңіздер, бірақ сендерге бұл туралы білуге болмайды. Тессерактты таптың ба? Мен онда тез жетем. Тессеракт Асгардқа тиесілі, сендерге емес. Жалғыз бармайсың. Тоқтата аласың ба? Костюміңді ки, көрейік. Шалдырғаныма еш өкінбеймін. Костюміңді ки. О, Құдайым. Костюміңді кигенің дұрыс. Иә. Иә.